Міне, енді ары қарай кеттік. Байқаған шығарсыз, едің разгиядыдан кейін сайрайым, сайрайым, бұл бұл жаныма сен келген. Кешіріңіздер, міне осындай бой кездеседі. Бұл бойды мен қазір жайлап түсіндірейін, түсінікті ұру әдісі, қараңыздар. Осындай ұру әдіс кездеседі, мүмкін қазір шатаспаңыздар, енді бірақ жайлап түсіндірем, өйткені әнде осы ұру әдісі кездеседі. Қараңыздар, қайтадан айым деген аккорд ұстаймыз, енді сұқ саусақпен төмен, төмен жоғары, төмен жоғары, одан кейін бас бармақпен екі рет жоғары, разгиядо жоғары. Осында бой болу керек. Жайлап түсіндірейін. Төмен сұқ саусақпен, тура сұқ саусақпен жоғары. Яғни бұл жерде өте кішкене жылдам болу керек. Міне, осыдан кейін бас бармақпен екі рет жоғары, одан кейін разгиядо. Мен қазір ғана түсіндіргем ол қалай ойналады. Қайтадан айта кетейін бәрін, ерінбей бас бармақпен алтыншы струнаны жоғары ұстаймыз. Кіші саусақпен шалбам, орта саусақпен, сұқ саусақпен шалбам, одан кейін жоғары. Бірақ біз ойнаған кезде алдын ала айта кетейін, мынау аккордты қысып жіберіп тұрамыз, қараңыздар. Осындай дыбыс беру керек. Егер сіздер былай ойнасаңыздар, қараңыздар. Осындай болады. А былай қысып жіберіп тұрсаңыздар, әдемі естіледі. Осындай ұру әдісін үйреніп болғаннан кейін файлда. Сайрайын бұл-бұл болып, жаныма сен келгенде, сағынарсың әнімді тыңдап, қапа болма сүйген жарыма. Енді осыны үйренейік. Бұны разгиядо қосу гольпе дедім. Разгиядо дегеніз мен қазір түсіндіре кеттім. Ал гольпе дегеніміз мау. Яғни біз мынаны дика деп атайды. Дикаға біз шалман жасау керек. Енді қараңыз. Міне осындай. Осыны қайта-қайта жасай берсеңіздер де болады, әдемі естіледі, үйреніп болғаннан кейін. Енді мен бұны жайлап түсіндірейін. Разгиядо қосу гольпе. Қайтадан айым деген аккорд ұстаймыз. Енді қараңыздар, сұқ саусақпен мен одан кейін разгиядо. Разгиядо мен айта кеттім қалай. Одан кейін қараңыздар, өте егер сіздер оны істей алмасаңыздар, істемесеңіздер де болады, былай да істеуге болады. Ал негізі формулада былай жазылыр. Қараңыздар, төмен, разгиядо. Одан кейін қараңыздар, мынау сұқ саусақпен төмен и осыған төменге дикаға ұру керек. Қараңыздар, міне осыны ұрып болғаннан кейін жоғары көтереміз, сұқ саусақпен шалбан, ортаңғы саусақпен шалбан. Қараң, міне мен былай түсіндірейін. Жай көрсетейін. Сұқ саусақпен төмен разгиядо, сұқ саусақпен төмен гольпе, одан кейін бұл да гольпе деп аталады. Сұқ саусақпен шалбан, ортаңғы саусақпен шалбан. Міне осыны жасап болғаннан кейін яғни түсіндіңіз ол қай жерде айтылады. Қайтадан айтып жіберейін. Сайрайым бұл-бұл болып, жаныма сен келгенде, сағынарсың әнімді тыңдап, қапа болма сүйген жарыңа. Міне қараңыздар қалай әдемі естіледі. Енді ары қарай қайырмасы кетті. Қайырмасы бұл жерде ұру әдісі енді дейінен басады. Бара алмадың қасыма, бара алмадым, тай алмадың жүзіңе жаным, қарап тоя алмадым. И қайтан ең сонда разгиядо қосу гольпе ойналады, оны білесіздер, бірақ мынау ұру әдісті үйренейік. Бұл жерде яғни қайырмасына дейм деген аккорд ұстаймыз. Дейм деген аккорд ұстағаннан кейін қараңыздар, енді бұл жерде де қараңыздар гольпе бар. Бірінші былай ұрамыз, одан кейін бас бармақ. Ал мынау аккордты жіберіп қысып тұрамыз, қараңыздар. Yeah.
Енді бұл қалай тартылады мынау файлда. Барал, одан кейін мадым қасыңа дейін деген аккорд ұстап тұрмыз, одан кейін айып. Баралма, ой, кешіріңіз, баралмадым қасыңа айып. Баралмадым тояу, а дейізге ауса, мадым жүзіңе жаным, қарап дейім тоялма, одан кейін. Оны мен түсіндірдім. Енді сіздерге сәттілік, нұрым қуанышқа жете беріңіздер, нұрым қуаныш сияқты тарта беріңіздер, өйткені нұрым қуаныш, білмеймін, мен мойымша осы ұру әдісті нұрым қуаныш шығарды ғой деймін. Сол жігітке рахмет, және де сіздерге рахмет, және де осы бейне сабаққа заказ берген жігітке рахмет. Өкінішке қарай мен оның атын ұмытып қалдым, бірақ бәрі де страницада жазылады. Сау болыңыздар, келесі уақыттарда кездескенше.